Ай, жарайсыңдар балалар. Міне, осылай сабақты жақсы оқысаңдар, мына алтын медалдарын, кубоктарын ертең сендердің үлкен оқуға түсер кезде алдарынан шығады. Рахмет ағай. Біз жарысқа барған сайын өз қабілетімізді шыңдап жатырмыз. Жарайсыңдар. Жақсы. Мынау кубоктарың, медальдарың менің кабинетімде осы жерде тұрады. Жарай ма? Бірақ ағай, біз әлі ата-анамызға көрсетіп үлгермеген едік. Бір-екі күн біздің үйде тұрса болмай ма? Ештен кетпейді балалар. Көргісі келген адам осы жерге келіп көріп кетеді. Жарай ма? Қыздар, сабақтарыңызға бара берсеңіздер болады. Ағай, жаңа айтқанымдай, екінші жаңалығым, жаман жаңалығым бар деген едім. Сол жаман жаңалығымен бөлісе кетейін. Мына екі баламыз сыныпта доп теуіп жүріп, терезе сындырып қойыпты. Жоқ, апай, өзі желмен сынды. Тыныш. Терезе өзінен өзі сынбайтын шығар. Қазір сендер тек білім алып, өздерін көрсететін замандасыңдар. Тек білім алып, өздеріңді жақсы жағынан көрсету керексіңдер. Топ теуіп те бай болуға болады ғой. Мақсат бай болу емес. Мақсат еліме, жеріме қызмет етсем, өзімді көрсетсем, білім алсам деп жүрсіңдер. Қазақта жақсы сөз бар. Білім алған озар, допты тепкен тозар. Сендер қазір білім алсаңдар, ертең мен құсап, мына елбасының медалін аласыңдар. Онда ата-аналарын шақыртып ескерту жасайық. Терезені орнына қойып берсін. Иә, ата-аналармен жақсылап сөйлесіңіздер. Болды, жүріңдер. Сонда полицейстің өзін олап кетті ма? Сендер полицейскеді құтқарып алдыңдар ма? Бірақ екі полиция өздері тапқан болып батырatan. Ал біз көзге түспей қалдық. Тіпті рахмет деп те айтпады. Сендер сонда үнсіз отыра бересіңдер ма? Барлық шындықты айтсаңдаршы. Біз не істейміз олай айтқанда? Біз өз арамызда батыратандық. Мектеп бізді құрметтейді. Солар мұны үшін жезді ғой, я бүкіл ауылға қызып қойшылар тұрсы. Оның ішінде екеуі көрші тұра ма? Маған қызық, спортлар қашан басталған екеуін шақырамыз ба? Олар саған әртіс ақшасын төлеп алып шақыра беретін. Или Нысана театрының актерлары ма? Қыздар, бірақ олар мектепте ұрлық болмаса келмейді. Ұрлық? Сол көп сол жерде тұрса болмай ма? Соны айтамын, мен ойлаған едім өзіміздің сыныпқа қойып қоямыз ба деп. Негізі менің ойымша Мақсат ағай сонда жүлделі жинағанды жақсы көретін сияқты. Елбасы берген медалы деп мақтам қоймады ғой. Кубогын алып қоятын болсаң, ренжіп жылап қалатын сияқты. Біздің арқамызда осы мектептің аты шығып отыр ғой. Егер біз болмаса елбасы медалін алынбайтын да еді ғой. Сендер не істейтін болыңдар? Терезенің ақшасын төлейтін болыңдар ма? Жоқ, төлемейміз. Мектептің өзі жүндеп береді шығар. Сол үшін оқу ақысын төлеп отырған шығармыз. Ой, оны қойшы. Қасан дүниеге етіп алғансың? Ей, сен не істеп жүрсің? Терезе сындырған мен ғой. Директордың алдында жалғыз тұрмасын деп тұрғанмын ғой жаныңда шейін. Сабақтарыңа барыңдар, үлкендерің әңгімесіне араласпай. Әлі уақыт бар екен ғой, барып тамашып алайықшы. Кеттік. Молодцы, балалар. Біздің мектептің мақтаныштары болып осылай жүре беріңдер. Құдай қаласа, жылдың соңына дейін бас жүлдені алып жүрсеңдер, мен сендерді тауға демалуға алып барам. Апай, ана жылда солай айтқансыз, бірақ бармай қалып кеттік қой. Апай болмаса өзіміз ақша жинап барып керек та? Вот, тура солай жасайық. Сендер демалып келген соң одан бетер жақсы оқитын боласыңдар. Демалысы сабақ оқитын болсақ, басым ауырып кетеді. Құтыра бермек. Жүріңдер онда. Асханаға барып, тамақтанып, чай ішіп қайтайық. Ақшасын өзіңіз төлейсіз бе? Конечно, өзім. Жүріңдер. Сен, біз мектеп бітіріп кеткелі мұнда жерде дам өзгеріс жоқ қой. Қумас, кеше ғана келіп кеткен жоқсың ба? Ой, қойшай. Саламатсыздар ма? Қалайсыздар? Бізден көмек керек болса айтыңыздар. Біз мектеп туралы бәрін білеміз. Я, айтпақшыдай, біз сіздермен көрші тұрамыз ғой. Мен Сәлиманың қызы боламын. Сәлима жеңжен қызсың ба? Аузынан түсіп қалсың ғой. Бәсе қай жерден көргем деп қоям.
Біз күнде далаға шығып, екеуіңізді қылысқандарыңызды тамашалап отырамыз ғой. Ой. Бұл біздің апай. саламатсыздар ма? Саламатсыздар. Ағай, тергемейсіздер ма деймін? Иә, тергейміз. Онда тергеуді мына әдем апайдан бастайық, Ей, сен келіншең осы жерде жұмыс істемей ме, ақымақ? Ұра бермеші мені. Ұра беріп, адам жалтақ қып қойдың бар ғой, Ят, отығын апайды. Онда Кім, Сәлима жеңжем қызы? Асыққанда сол бұрынғы орында ма? Жоқ, басқа жаққа ауыстырып тастады. Қазір ол жер спорт зал. Жүр маған, жолды көрсет. ал сіз жүріңіз. Біз сізді тергейік. Жүріңіз. Там, ес. Так, кеше қаншада қайттыңыз? 6-тан өте, Бүгін қаншада қайтасыз? 7-де. Үйде жалғыз тұрасыз ба? Үйде жалғыз. Ей, сен не істеп жатсың? Жазба оны, жазба. Тергеп жазып отырмайын ба? Иә, жаза бер, иә. Сен өзі ана қыз емессің ба? Кім еді? Ана... Жоқ, мен емес. Ей, сен ана Амантайдың қызы емессің ба? Иә, Амантайдың қызымын. Басқа нәрсе сұрап жатыр ма дегем ғой. Апаң қалай, жақсы ма? Ана тракторлар жөнделді ме? Тракторларың жөнделді ме? Иә, жөндеді. Бірақ оны сатып жіберді. Үлкен үйге шифр алды. Өзі үлкен үй салатында уақыт болып қалып еді ғой өзі. Дұрыс. Ағай, мынаның бәрін жазайын ба? Ойбай, жазба оның барлығын. Кеше қаншада үйдегі қайттыңыз? Сағат 3-те. Неге ерте қайттың? Менің ішім ауырып ерте қайтып кеттім. Ағай, пистолетіңіз бар ма? Иә, пистолетім бар. Шын пистолет бар атылатын? Енді шын пистолет ұстаймыз ғой, біз өтірік пистолет ұстамаймыз ғой біз. Мысалы, бір пистолеттің ішінде неше оқ болады? Енді ол пистолетке байланысты ғой енді. Бір пистолетте 5 оқ болады, кейбір пистолетте 8 оқ болады магазинінде де, кейбір пистолеттің магазинінде 12 оққа дейін болады. Тоқтай тұршы, сен қызды мен тергеуім керек қой. Сен мені тергеп атқаның не? Жазба оны, жазба. Сенің үйде болғаныңды кім дәлелдейді? Мама. Мамаңа звондасам өтірік болып қалмай ма? Я звондап көріңіз, айтпақшы ағай, алдыңғы аптада сіздерді бір ұрықшының ұрлап кеткен рас па? Бүкіл ауыл айтып жүр ғой. Ей, жоқ, бол. Оны жазба. Жоқ, айтсаңызшы, сосын сіздерді балалар құтқарып алыпты ғой. Бол. Бар. Келесін шақырыңыз. Келесі жоқ. Осымен бітті бәрі. Бітті. Бұнда. Сәлем супер көрермен. Енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше. Ағай, тамақ ішіп отқаныңызға 2 сағат болды ғой? Үйіңізде тамақ жоқ па? Негізі адамның миын жұмыс жақсы жасау үшін қарны тоқ болу керек. Қай жеріңізге кетіп жатыр барлығы? Ассалаумағалейкум аға. Уағалейкум ассалам. Біздің мектепке кешегі ұрлықты тергеуге келіпті. Күшті, иә? Күшті. Қалай таптыңыздар ма? Жоқ әлі, іздеп жатырмыз. Ой, солда сөз болыпты ма? Камераларды көрсеңіздерші. Ей, мына бала деген осы. Әсіл қойшы. Давайте, біз кетейік. Жарайды, бір жаңалықтар болса айтамыз ғой. Аңлық не деді, естімей қалдым? Кабинетке барып айғақты іздеп көрсін дей ма, бірдеңе. Хасан,
Қыздар, қараңдар, мына шүберекті терезенің алдынан тауып алдым. Кәне беш. Ой, жай борсынсаң тряпкасының жыртығы шығар. Мән бермеңдер. Жоқ ма, кәдімгі ақыры башқаның жыртылы ғой? Онда 11 сыныптар қашқанда осы жермен. Жоқ бұл басқа нәрсе сияқты. Балалар орындарымызға отырамыз. Қалған балалар қақта? Қазір апай шақырып келемін. Дәптер, ручка, тетрадьтарымызды аламыз. Боша қысқа аяқтарыңды баш десезе. Тұрып қой не болды? Сосынша әр нәрсені айтып далбасылай бермейші. Өзің енді мен боқтатпа да бекенді бекерге. Жүрші десіз. Жүрген дұрыс. Тоқта. Иә, алтынды өткіздік. Енді білмейміз ғой қанша ақша болатынын. Алтын ғой, қанша дегенмен. Не туралы айтып жатыр? Алтын өткіздім деме? Алтын медаль ғой, соны ломбардқа өткізіп берген шығар. Тыныш. Мә, Үсен, мен кластасым адам емес екен ғой. Сені ғана адам емес па деп жүрсем, кластасың да адам емес екен ғой сенің, Кетшейді. Кетсем кет шары. Камераларды көріп шығамыз ба? Не деген не? Не деген ақылды қыз мынау? Дұрыс, камерада көріп шығайық. Жақсы, бопты онда. Не істеп кеттің, болса етіз. Қоя тұрсаңшы, саған системаны бұзу оңай ма? Әкең кеп орнатып кеткен жоқ па еді, қалай білмейсің? Паролін ұмытып қалыппын, күтші сәл. Бол. Босыка біреу кеп қалады. Бол, тез. Болды, видеоларды өшірдім. Молодец. Ақшасын салып жіберді ма? Я Каспиге түсті. Маған 70% қалған өздеріңе ала беріңдер. Өзі 5000 теңге ғой. Болды, жүр кеттік. Бәсе, біліп едім осындайды. Қойшы бағана ой ештеңе емес деп жатыр едің ғой. Ой, енді ойыңнан айттым да, бұны сондай ау деп. Значит, уже осы жермен кіріп директордың затын ойлап кеткен ғой. Бұл жердің аша екен кім біледі, кеше ғана сыңғырдық па өзі. Болмаса специально кіру үшін сындырды. Мә, сен гениекесің ғой, тура сондай болған ғой. Қыздар мұны полицейскілерге айтпайық, өзіміз деп табайық. Неге? Ертең ана Гүлбанулар сияқты мектепке батыраттан мақтан жүрмейміз ба? Кеттік. Кет. Көрші, не анау? Не мынау болғанда мусор ғой, көрмей тұрсың ба? Зрениең нашарлап кеткенде бұрынғыдан да. Мыналар таба алмайтын сияқты. Нені? Елбасы медалын айтамын. Ой, ол мүлдем есіне шығып кетті. Жүр, жақынырақ барып тыңдайық. Ой Алла, қорықсаң көршігінен қорық деген рас әңгіме екен ғой. Есігің алды бар ғой өзіңнің. Апарып қой сөйірді. Қоймайым, тұра берсін да. Ертең алып кетеді ғой өздері, сен де қызықсың. Көше ғой бұл. Ой, бірмайым, жұма күні Құдайдан қорықпадың ғой көрші. Не болды? Екі полиция жұмысын сене жасап кеттір ма? Ертең аяқтарын бөліп береді ме екен өзі? Қастарында жүрудің өзі қызық қой. Біз де сені сақтырсақ бола ма? Сол ғой, бізде де бірнеше қызықты ақпараттарымыз бар. Қандай? Не ол? Ой, саған айтпаймыз біз.
негізі сол алтын белгіні директордың өзі ұрлаған сияқты. Өзінің затын ұрламайтын шығар енді. Мен де солай ойлағанмын, бірақ кеше директордың кабинетіне өтіп бара жатып, сол кісінің әңгімесін естіп қалдық. Қойшы, негізі ол алтын медальді мен ұрладым деп жатыр ма еді? Прям солай айтпаған шығар. Егер расымен солай болатын болса, өзі ұрлап басқа адам кінәлі қылып қоймақшы. Сосын одан ақша талап етіп, тағы да ақша алмақшы. Солай ойлап отырсыңдар ма? Иә, біз де солай ойлап отырмыз. Егер директордың ұрлағаны рас болса, онда алтын медаль қайда? Біз естіген кезде ломбардқа алтын өткізген туралы айтып жатты. Демек алтын белгі ломбардта. Сендер де мен ойлаған нәрсені ойлап тұрсыңдар ма? Мен директорды жақсы адам деп жүрсем, алтын көрсе періште жолдан тайып дейді. Ол періштенің өз алтын көріп жолдан тайып, кім білген? Кеттік. Кіріңдер. Иә, айта беріңдер. Не бүлдіріңдер? Біз емес, сіз не білдірдіңіз? Біз бәрін білеміз. Не білесіңдер? Сендер сонда қазір маған ұрысу үшін келіп тұрсыңдар ма? Елбасы сізге берген алтын медальді өзіңіз алып өтірік ұрлады деп шыққаныңызды білеміз. Ол аздай соны ломбардқа өткізіп, басқа біреуге жауап жаппақшы екенсіз ғой? Не айтып тұрсыңдар сендер? Менің сендерден басқа айналысатын жұмысым жоқ па? Шыңдар кабинеттен бол. Басқа сізден ондай нәрсе күтпедік. Сендер әлі тұрсыңдар ма? Шыңдар кабинеттен. Кез келген адамның құлайтын сәті болады. Жай ұрмайсың ба, қатыгез ғой? Жай ұрып сосын талмай қалса кім жауап береді? Таяқ менде ғой. Сонда тұрғанда баса ұрады ғой? Оны тұрған соң ойланамыз. Болды, тезірек алып кетейік, қазір біреу келіп қалса. Қалай кетеміз, сүйреп кетеміз ба? Иә, сүйреп алып кетеміз. Директордың қымбат костюміне пол жолды деп айтамыз. Тезірек ұстаңдар онда. Вообще негізі сен аға, неге сіздің қасыңызға қосып қойған? Енді біздің жұмыс оңай емес. Екеулеп бірге жұмыс істемесең тағы болмайды. Мен сіздерді көргелі, тек сіз жұмыс жасайсыз. Ұрлықшында сіз ұстайсыз. Бірақ айлықтарды бірдей аласыздар. Негізі оның сізге керек жоқ сияқты. Да. Дұрыс айтасың, Мен ана өзім кішкентай кезде еңбек қор болған ғой. Ана оңбаған Үсен менің қасымда жүреді, өтірік көз бояушылық жасап, дым істемейді. Негізі осы жолы Үсен аға сізге жала жапқысы келетін сияқты. Алдында мектепке келіп, кетіп жүрді ғой. Сол кезде ертесіне алтын медаль жоғалды. О, сволочь, сосын? Сақтықта қорлық жоқ қой енді. Ертең сізді жұмыстан шығарып жібермесін деп жатырмын да. Негізі бізге де сіз сияқты полиция қызметкер керек қой. Негізі Асан ағай сізге жала жабатын сияқты. Содан абай болыңызшы, сізді көре алмайды ол. Асан аға, мынаған жету қайда? Шаңыма ілестірмеймін ғой, шаңыма. Еще мен көре алмайды ғой. Негізі, сол Асан ағайда абай болыңызшы. Мына ұрлық бекерден бекер емес. Ертең сізге жала жауып жүруі мүмкін. Смотри. Алаяқ, тыныш отыр. Хасан, директор ғой? Сіле артық кетіп жатқан жоқсың ба? Ертең оқудан шығып жатпайық, абырой керек. Еркектердің ісіне араласпа. Сендердің бастарыңды жасай ма? Босатыңдар мені. Ертең барлықтан мектептен шығарам. Босатыңдар тез. Ой, қорқып кетім, жалған ақпарат беріп біреуге жала жапқаныңыз үшін біз оқудан шықпай тұрып, сіз түрмеге кетесіз. Ол қайдағы жалған ақпарат, қайдағы өтірік. Мен онда ақымақ емес шығармын өз алтындарын өзін ұрлап сататын. Босатыңдар мені тез. Бізге манипуляция жасап тұр. Ешқандай маникюр жасамаймын мен. Ломбардқа өткізген алтыншы? Ол өзімнің үйдегі әйелімнің алтындары ғой. Босатыңдар тез мені. Қазір босататын болсам бізге ұрсасыз ғой? Ұрысқаннан бұрын мектептен шығарып жібересіз. Мама мен папаға айтасыз. Біз мектепте позор боламыз. Ұрысқаннан бөлек. Білесің бе мен сендерге не істейтінімді?
Оны босатпаймыз. Естіген ұрысты адамнан не істейді да? Ой, жарайды. Тоқтаңдар. Ұрыспаймын, ештеңе істемеймін. Босатыңдар мені. Шынымен ба? Мужиктің сөзі ғой, а? Шынымен, я, мужиктің сөзі. Босатыңдар тезден. Нанұрсын деңіз. Ой, нанусын. Так, жас. Мына терезе сынған. Мына гүлді көрдің ба? Мына гүл бүлінген. Значит, бір нәрсе не то. Жазып атсың ба бәрін? Үсен, сен не істеп жүрсің мұнда? Не істегеніңіз? Сол аралап, қарап жүрміз да. Өзің не істеп жүрсің? Мен де сол жүрген, аралап, қарап. Сен менің мектепке алдың күні келгенімді қайдан білдің? Қайдан білдің дегеніңіз? Сол күн мектепке мен де келдім ғой. Мойындаш, сен ғой ұрлаған, Ойбай, мүмкін сен шығар. Қай бір күні азанда айтып жатырын ғой. Ойбай, кредиттер жауып тастамасам болмады деп. Сенші, ойбай, келіншегіме алтын әперуім керек деп жүрен ғой сол күн. Менің келіншегімде жұмысың болмасын сенің, Сен де менің кредитімде жұмысың болмасын, түсіндің бе? Сен не, мен ұрлағанды көзбен көріп, не қолымды ұстап алдың ба? Білмеймін біз. Ужас, біз артық кетіп қалған жоқпыз ба? Ойбай, өздерің ғой көреміз деген. Біз бұлай төбелесіп кетеді деп ойламадық қой. Соны айтам, бір медальға бола 40 пышақ болған іші. Олай қалай сөйлеп жатсың сен, Көсібек, сен білем ғой кредит қанша екенін. По-любому сен түсіндің ба? Ертең бар банк тексерем, кредитің жабық тұрсын, Жолдың бәрі. Соны айтам, бір медаль бола 40 пышақ болған іші. Балалар, не айтып тұрсыңдар? Апай, біз ештеңке білмейміз, апай. Өтірік соқпа. Не естім мен жаңа ғана? Күзетші келе жатыр. Кеттік. Кешіріңіздерші. Біз бүгін қайта орында қойып қоямыз деп ойладық. Біреудің қайғысына күлме деген. Осы жол дұрыс айттың, көрші. Сен сөйлемей тыныш отыршы. Саған әлі жыным келіп отыр, сенесің ба? Осы, бірақ сен топас не айтасың, бірақ сен қасында тұру үшін мүмкін емес ше? Мүмкін емес болса көшіп кет ондай. Ағалар, қойсаңыздаршы. Мына кісілерге ұрысу үшін біз керек емес екенбіз ғой. Тыныш тұршы. Сендермен ертең сөйлесем. Ал сіздер? Бұны маған бере саңыз, мен ертең директорға өзім апарып берем. Оны ертеңге қалдырмай, бүгін өзім апарып бере салайын. Мен апарып берем, Үсен. Өзім апарып берем деп жатырмын ғой енді. Мен апарып берем. Ой, қойыңыздаршы. Өзім апарып берем. Сіздер ертең келіңіздер. Хана бізге емес, саған. Біз көп грамота, кубок алып келеміз, ары кетсе бір ұрсар. Сонда екеуі неге ұрса береді? Оны қоя берші. Күнде ұрсып, күнде төбелеседі. Бірақ екеуі көршілер. Жарайсыңдар жігіттер. Қайда болыпты? Кім алыпты бұны? Енді оны жаңағы. Сіздің креслоңыздың астынан тауып алыпты ғой осы ағаларымыз. Солай ма? Мен айналамның бәрін қарап едім. Жақсы, жігіттер, жарайсыңдар. Енді, мәке, класстас білесіз ғой енді. Біз енді өз ісіміздің шеберіміз. Біз таппақанда кім табады? Жарайсыңдар, жігіттер. Сендер де мен сияқты медаль алыңдар. Қайдан бірақ сендер медаль ала алмайсыңдар, ау. Қайдан? Мендей бола алмайсыңдар. Жақсы, жігіттер, ұстап қойын, жарайсыңдар. Қолдарыңды алып қояйын. Бұл өте ұят тірлік болды. Мен сендерге сеніп жүрсем, Кешіріңізші, апай. мен сендерді айтпаймын. Тамара апай, біз сәл көп нәрсе бүлдіріп қойдық. Сонда директорға айтпады ма? Нені? Мужик десе мужик екен ғой. Ешкімге айтпаймын деп еді. Не айтып тұрсыңдар өзі?
Мен білмеген тағы не болған? Ештеңе апай, мүлдем ештеңе. Ал сендер, мен сендерді мақтап, үлгі болсын деп жүрсем, Апай, үлгі болады, басқа адам тоғы басында. Біз кішкентай болып қалай үлгі боламыз? мен сені айтып жатқан жоқпын. Кешіріңізші апай, біз өзімізде қатты ұялып тұрмыз. Я апай, біз енді қайталамаймыз. Шын сөзіміз. Біз жай қызық болсын дегенбіз. Балалар, бұл қызық нәрсе емес. Бұл қылмыс. Және сендер қылмыскерсіңдер. Қазір сендердікі балалықпен білінбейді. Кешіріліп кетеді. Ал болашақта бұл жалғасып кетсе ше? Иә, апай, біз бәрін түсіндік, тағы да кешіріңізші. Ал енді сабаққа барыңдар. 1 ай бойы кезекшілікте өздерің боласыңдар. Түсінікті ма? Барыңдар деймін. Алло? Алло, Асан Досжан, сіз ба? Иә, тыңдап тұрмын. Бұл қалалық басқармадан сізді полиция комитеті мазалап тұр. Иә, айта беріңіз. Сізге қаланың бір ауданының учаскелік полицейі болуға ұсыныс түсіп тұр. Ол қалай болады екен, мен енді ауылда тұрам ғой енді. Сол үшін енді қала көшіп бармайын шығарым. Иә, келу керексіз. Мен барамайын. Айлығыңызға 20 мың қосылады. Ойланып көріңіз. Онда бара алам. 20 мың теңге. Ей, көрші! Ой, көрші деппін ғой. Түй, көрші деппін ғой дейтіндей. Тыныштық па? Басыңа найзағай түскен бе көрші? Ей, ондайдан адам бөліп қалады ғой, ей. Ей, саған өтпейді о. Сен сым сияқтысың ғой, сенен өтіп жерге өтіп кетеді ғой. Әзілдей бермеш. Мына ел жұртқа масқара болып қырыла бермейік. Кел, одан да достасайық. Тыныштық па? Өлейін деп жатсың ба? Ой, Құдай сақтасын ей. Мен басқа жаққа көшіп бара жатырмын ғой. Ойбай, қайда, кім сыйдырады сені басқа жақта? Не жұмысың бар? Біле білсең, ол жақта ақша көп. Сосын көршісі мыналсын. Одан да менен қорыққаннан қашып баратырмын десей. Давай, көрші, көріспегенше. Ало, қатын, көршілер көшейін деп жатыр ма не? Қой, бәсе өзінше болып тұрды, ырбаң етіп. Жақсы. Алло? Иә, жолға шығайын деп жатырмын. Рахмет. Енді сенің байың анам-мынау емес, қаланың полицейі. Жарайды ана, менде уақыт жоқ енді ана. Бала-шағаға ие бол, мен жүрдім. Ал, сен ішің ашса тұз жала. Мен қалаға кеттім. Мен енді өсем. Сәлем супер көрермен, енді біз Қазақстанның әр қаласында кино түсірудеміз. Және сол киноға сен де түсе аласың. Киноға түсу үшін ата-анаңыз мына WhatsApp-қа хабарласын. Біздің кинода кездескенше.